Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды жалғастырамыз, жаттығуды, яғни жасап алдық. Енді бізде студиямызда бүгін келіп отырған қонағымыз республикалық бата беру сайысында бірінші орын алған жерлесіміз, бата беруші атамыз Балтабай Сыздықов келіп отыр. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз аға. Қалыңыз қалай? Жақсы, қалымыз. Құттықтаймыз, республикалық жарыста, сайыста бірінші орын алдыңыз. Яғни біздің өңіріміздің намысын қорғап келдіңіз. Батаға тоқталсақ жалпы. Қашаннан бері? Жалпы мынау біздің қазақ халқының ұлттық мәдени игіліктерінің ішінде рухани қазынасында бата сөздерінің мән мағынасы, қадір қасиеті айрықша бағаланады. Өйткені біздің қанымызға сіңісті, жанымызға жұғымды, ой санамызға нұр шашып тұратын осынау бір ақыл сөздердің тәрбиелік мәні өте зор. Дана халқымызда жаңбырменен жер көгерер, батаменен ер көгерер дейді. Мұның ар жағында үлкен бір терең мағына жатыр. Ақ батаның құдіретті күшін, оның сауапты ісін жоғары бағалай отырып, біздің данағой халқымыз қашанда батаны биік деңгейге көтеріп, оны әлеуметтік жоғары дәрежеге жеткізіп, өзінің күнделікті тұрмысында, жетілу барысында оны бағдар ретінде, шамшырақ ретінде пайдаланды. Қазақ халқында қарғыс алма, алғыс ал дейді. Атаңнан бота сұрағанша бата сұра дейді. Ботаның құны бір жұт, батаның құны балаға құт дейді қазақ. Болмады, баталы құл армас, батасыз ұл жармас дейді. Жалпы біздің қазақ халқы, данағой қарияларымыз қандай да болмасын бір игілікті істі осы бата беру арқылы жеткізіп отырған. Тіпті дүниеге іңгәлап келген жас нәрестеден бастап, сол анау дүниеге соңғы сапарға аттандырып салу үрдістерінің барлығын батамен айшықтап отырған. Осы жөнде мынау данағой қарттарымыздың сан салалы бата, жаңа туған нәрестеге бата беру, тұсаукесер батасы, бесікке салу, сүндет той, ашамайға мінгізу, тіл ашар, тоқым қағар деген сықылды қазақтың бір тек қана адам дүниеге келгеннен кейін бастап, оның жаңағыда әрі қарай отан алдындағы борышын өтеуге аттандырып салу, үйлену тойы, болмады шаңырақ құру, қоныс тойлары, соғым батасы дейді. Батаның сан алуан түрі бар. Әдет ғұрыпқа, яғни тұрмыс салтымызға байланысты баталар түрі көп, иә? Өте көп әдет ғұрып тұрмыс салтымызға байланысты. Мысалы, қазақ халқы мынау әрбір жылдың мезгілдерінің өзіндегі өтетін шаралардың барлығына бата беріп отырған. Мына қыс мезгілінде, мынау көктемге алғашқы наурыз батасы, бұның кейін бағана қымыз мұрындық батасы деген сықылды бата беріп отырған. Ал өзіңіз ше, қашаннан бастап бата? Мен енді біраз уақыттан бері, осы 10 шақты жылдың бұрында әрине онда жастау болдық. Бата беруген үлкен ақсақалдар болды дағы. Бізге ол бата берудің енді бұлай орны ол кезде тегенде жоқ. Және өзіміз енді жастау болғаннан кейін ол бата беруге қымсындық та. Бірақ енді мынау ардагер болып зейнеткерлікке шыққаннан кейін осы бата беру дәстүрін өз мәнінде әрі қарай қалыптастыру жөнінде біраз жұмыстар атқарып келе жатырмын. Әрине бұрынғы ата-бабаларымыздың баталары енді олар үлкен мәнді, сол қазақтың сол кездегі тұрмыс тіршілігіне арналған, көбі сол малға байланысты, мынау діни ұғымда, діни бағытта болған мысалы. Қазақтың қайда болмасын, жас отауларға бата беретін болса, бағанағы әлгі үйдің іші жанға толсын, қорау малға толсын деп, өйткені қазақ халқы оның ішінде малым жаным садағасы, жаным арымның садағасы деп өзінің тұрмыс тіршілігін күнделікті малмен байланыстырған. Сондықтан баталардың көбі осы
малға байланысты, күнделікті тұрмыс тіршілігіне байланысты болған. Сіз мысалы бұрынғы баталарды жинақтайсыз ба, әлде өзіңіз жазасыз ба батаны? Мен енді батаны әрине өзім жазамын. Енді ол жазғанда бұрынғы баталардың негізінде солардың бағыт бағдарға ала отырып, осын толықтырып, кейбір жерлерін енді бұлай ескі ұғымдағы қазіргі заманға бұлай үйлеспейтін жерлерін өңдеп, осылай баталарды жазып қалыптастырып келе жатырмын. Өйткені мынау қазақ қандай да жағдайда болмасын, мына ауа райының жағдайына байланысты, я Құдайым боран шашынан сақтай көр, қауіп қатерден, зілзаладан сақтай көр, бағана жерде айдан аман, жылдан есен өткізе көр деп, табиғаттың да ерекшеліктерінің бәрін осы батамен өрнектеген. Жалпы қандай да бір тіршіліктің күнделікті өмір барысында, өзінің жетілу барысында батасыз қазақтың өмірі өтпеген. Мынау жаңа туған нәрестеден бастап адамның сонау бір қалыптасып, үлкен отбасын шаңырақ құрған кезіне шейін дастарханға бата беру деген бұл енді үлкен бір тәрбиелік мәні бар дүниелер. Өйткені бата деген адамды имандылыққа, адамгершілікке, еңбексүйгіштікке, татулыққа, батылдыққа, адалдыққа, осындай үлкен бір бағыттарда тәрбиелік батаның мәні зор. Өйткені ол кезде біздің замандастарымыз, бізден бұрынғы ағаларымыз бұл батаның қадір қасиетін түсіне білген. Өкінішке орай, енді мынау заман ағымына қарай деп атамыз, көбінесе қазіргі жастарымыз батаның қадір қасиетін түсінбейді. Оны бір сәл нәрсе көреді. Мына батаменен ел көгерер деген сөздің ар жағында үлкен терең мағына жатыр. Сол бүкіл елдің тыныс тіршілігі, оның болашағының барлығы бір-ақ ауыз сөзбен соны Алла қабыл етсе, әрі қарай осыған байланысты деген ұғымда болған. Міне осы орайда елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру және ұлы даланың 7 қыратты бағдарламалық мақалаларында көрсетілген шараларға орай биыл алғаш рет біздің өңірімізде батаменен ел көгерер атты ардагер ақсақалдардың арасында бата беру байқау өтті. Бұл байқауға облысымыздың енді аудандарынан, Екібастұз, Павлодар қаласынан, Ақсу қаласынан 19 адам қатынасты. Мұндағы енді негізгі талаптар, бірінші әрбір сол батағой ақсақал мынау бұрынғы өмірімізде қалыптасқан ұлы адамдардың баталарының, мысалы айталық, Бұқар Жыраудың, Машқұр Жүсіптің, Майлықожаның, Абайдың, Жамбылдың деген сықылды, осы сықылды ұлы адамдардың халыққа берген баталарынан бір бата мәнерлеп жеткізіп айту. Екіншісі, мына ұлттық салт дәстүрлерімізге байланысты баталардың ішінен бір батаны арнайы қоржыннан алып, соған жауап беру. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде студиямызда қария батагөй ақсақал келіп отыр, Балтабай Сыздықов келіп отыр. Сұхбатымызды жалпы жалғастырсақ, жалпы білеміз, облыстық бата беру сайысында сіз алғашқы орын алдыңыз. Жеңіске жеттіңіз, бас жүлде алдыңыз. Одан кейін жолдама республикалық сайысқа жолдама алдыңыз. Сол төңіректе айта кетіңіз, жалпы қанша облыстан қатысты? Енді осы әрбір облыстан келген, осы наурыз айының 13 жұлдызында Атырау қаласында республикалық ардагерлердің арасындағы бата беру сайысы өтті. Бұған республикамыздың 14 облысынан Астана, Шымкент, Алматы қаласынан барлығы 17 үміткер қатынасты. Әрине, бұлардың бәріндегі өз облыстарының енді бас жүлдені жеңіп алған үлкен бір данагөй ақсақалдары болды. Міне осы сайыста негізгі шарты бірінші бір ұлы адамдардың бұрынғы айтылып жүрген баталарды айту, екінші ұлттық өзіміздің салт дәстүрлерімізге байланысты бір батаны айту,
Сонан кейін үшінші қоржыннан қазақ халқының әдет ғұрып салт дәстүрлеріне байланысты сұрақтарға жауап беру. Міне осы сайыста мен сол мына Қашаған Күржіман ұлы деген мына кіші жүздің батыстың бір данабай отауызды орақ тілді үлкен жырау, соның ұзатылып бара жатқан қыз балаға берген батасын айттым. Екінші бата жаңа дүниеге келген нәрестеге бата бердім. Мұнан кейін үшінші сұрақ қоржыннан мына тұлға алу деген не деген сықылды мағынада келді. Әрине осының барлығына де өз дәрежесінде жауап бердім. Енді байқаудың қорытындысы бойынша сол Әділқазылар алқасы енді үлкен адамдар болды онда. Сол бас жүлдені Өмірбек деген мынау Алматы облысының ақсақалына бұйырды. Бас жүлде бірінші орынды мені лайық деп санады. Екінші орынды Атырау облысы, үшінші орынды Маңғыстау облысының ақсақалдары алды. Жалпы бұл байқау үлкен бір ұйымдастырушылықпен өз дәрежесінде жоғарғы деңгейде өтті. Тәрбиелік мәні көп. Атырау қаласының халқы жақсы қабылдады. Әсіресе жастар көп болды сол байқауда бір байқағаным. Жалпы бұл республикалық деңгейде алғаш рет өтіп отырғанмен Атырау өңірінде бұл үшінші рет өңірлік бағана аудандардың арасында, қалалардың арасында үш рет өткізген. Алғашқы бастаманы солар бастаған. Онан кейін республикада бұл мәселе алғаш рет өтті. Енді болашақта да бұл мәселе өз жалғасын әрі қарай табу керек. Мен енді сол байқаудың қорытындысы бойынша өзімнің ойыма түйгенім, әрине біздің облыста бұл бірінші рет өтті. Енді осының аудан арасында, аудандар ішінде дамыту мақсатында аудандарда өткізіп, жеке-жеке ауылдық округтардың сол бата беретін қарттарын осы мәселеге дайындап, соны басқа аудандарға үлгетіп, жалпы облысымызда осы бір үлкен бір игілікті бастаманы әрі қарай дамыту, осы салада өз ойымды әрі қарай жүзеге асырамын деген оймен келдім. Енді оны Алла жазса, азаматтармен бірлесе отырып, облыстық ардагерлер кеңесімен, мәдениет басқармасымен, тағы да басқа азаматтармен бірлесе отырып, алда жүзеге асырамын деген ойдамын. Ал жалпы өзіңіз осы бата беру бойынша қандай шараларды, мысалы, жоспарда бар өзіңізде, мысалы, осындай кітап шығарсам, немесе бір тағы да басқа шараларын енді ол менің өз ойымда, бізде мұнда облыста ақсақалдардың тағылымы атты қоғамдық бірлестік құрылды. Мұның құрамында бірнеше осы облысымыздың данагөй қарттары, өте жоғарғы білімді, өмірден көргені, оқығаны, тоқығаны көп азаматтар осы бірлестіктің құрамын енді. Бірлестік үлкен бір жоспармен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Мынау оқу орындарында, мектептерде, жоғарғы білім ордаларында, басқа мынау ұжымдарда осы ұлттық салт дәстүрге байланысты, ұмытылып бара жатқан әдет ғұрыптарға байланысты әңгіме өткізу, болашақ ұрпақты имандылыққа, адалдылыққа, еңбек сүйгіштікке, отан сүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Міне бұл жұмыстар бізде жоспарлы түрде жүргізіледі. Айына 2 рет біздің төрағамыз Ульян Мақұл деген үлкен білікті, білімді ақсақал, сол құрамында бірнеше азаматтар бар. Осындай шаралар жүргізіп жатырмыз. Жалпы менің өзім ойым, бұл бата беру деген мәселені әрі қарай дамыту жөнінде қазір өзімнің жазып жатырмын осы баталардың әртүрлі тақырыптарға байланысты. Сонсын мұны насихат ретінде танытып, мұна аудандарда осындай шаралар өткізу, жалпы мынау мектеп оқушыларымен кездесу өткізуде бата беру, тойларда бата беру сықылды осындай жоспарлар бар. Өкінішке орай, қазір біздің көптеген қарттарымыз мынау бір дастархан басында, я болмады той думандарда өз дәрежесінде бата бере алмайды. Мысалы, тіпті кейде бір көңілге аларлықтай жағдай болады. Өмірі ауылды көрмеген, өмірі жаңағы 4 түлік мал көрмеген, осында мынау 9 этажда тұратын үйленіп жатқан жастарға үйің жанға тосын, қораң малға тосын деген сықылды сондай бір баталар естіп, кейде осыған қатты қамығамыз. Міне, бұл
біздің ақсақалдарымыздың осы мынау кейінгі мына заманауи жағдайда бұрынғы ескі салт дәстүрлерін ұмытып бара жатқандығын, жалпы батаның құнының төмендетіп жібергендігінің бірден бір айғағы отыр. Ендігі мақсат алдағы бұл батаның тегін сөз емес екендігін, бұл даналық сөз екен, ақыл кеңес, тәрбие, өнеге екендігін дамытып, осын жас ұрпақтың санасында ұялату. Ата бізге бата оқысаңыз, бата берсеңіз бізге жастарға, жолымыз ақ болсын деп. Алла тағала сендерге зор денсаулықтарың зор болсын, өмірлерің ақ жол болсын, алдағы өмірде көрер қызықтарың зор болсын, қаламдарың қарынды, табыстарың адымды, жүрістерің адымды болсын, мұраттарың асыл, айналарың жасыл болсын, білімді, білікті, елге сүйкімді қылықты, ойларың кемелді, абыройлы беделді, мінездерің салмақты, сегіз қырлы бір сырлы жан шақты, халыққа ардақты, сөздерің жүйелі, елдің жан көрі болыңдар. Мынау алдымызда келеқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі бүкіл елімізге жақсылық әкелсін, аспанымыз ашық болсын, пәле жала қашық болсын. Еліміз өркендеп, тәуелсіз мемлекетіміз өркениетті, бәсекеге қабілетті, 30 елдің бірі боп, мәртебеміз ірі боп, биік болып намсын, толағай боп табысын. Жерімізге құт береке, елімізге бақ дарысын. Аумин. Рахмет ата. Жалпы бізде бағдарламамызға келіп, осындай жастарға насихаттап, осы бата беруді жалғастыру мақсатында келіп отырсыз енді бізге. Құттықтаймыз әрине осы республикалық. Әрқашанда бұл іс өзінің жалғасын табады деп сенеміз. Себебі ұлттық құндылық, ұлттық дәстүр ол әрқашанда ұлықталуы тиіс.